Ерекше оңай әрі тез дайындалатын тағам дайындаймын. Бізге керегі 1 пияз, 2-3 бас сарымсақ, 1 тәтті бұрыш, 1 сәбіз, 1 помидор, 1 баклажан және де 5 дана картоп керек болады. Бұлардың барлығын жуып тазалап аламыз. Содан кейін жуамызды және сарымсағымызды осылай турап аламыз. Мен майымды алдын ала қыздырып дайындап алдым. Енді қызып тұрған майымыздың үстінен пияз бен сарымсақты салып қуырамыз. Әрі қарай сәбізімізді тураймыз. Міне осылай дөңгелектеп турап, оны ұсақ-ұсақ 4-5 қылып тураймыз. Сәбізімізді қосамыз. Содан кейін помидорымызды және тәтті бұрышымызды дәл осы видеодағыдай кубиктеп турайтын боламыз. Турап болғаннан кейін бұларды да қосып, бір араластырамыз. Содан кейін баклажанымызды осылай кубиктеп турап қосамыз. Картопымызды осылай ортасынан бөліп, осылай жұқа қылып тураймыз. Сонда тез піседі. Дәміне қарай тұз бұрышын қосамыз. Міне бізде тамағымыз дайын. Ас болсын.